Сәлем, достар, сіздермен бірге Балтин Ислам. Бүгін біз елестерге сенесің ба деген видеоны көрсететін. Сен Мысалы, жерде ол елес емес. Сенбеймін дейді. Ха, сен елестерге шынымен де сенбейсің ба? Қараңдар, мен мен елестерге сенбеймін. Сіздерге көрінбейтін зелье керек пе? Онда ше біздің дүкенге келіңіздер. 001 және 33. Не? Ау, елестерге сенбеймін де. Көреміз. Алекс. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. А? Мен бұны және бұны салып едім. Жарайды. Свет өшіп қалды ма? Біз ремонт жасаған боламыз. Ол мүмкін ыстықтаған шығар. Мен кирканы ұстап алдым. Сенбейді ғой. Қалай қорқытуға болады, а? Мен бір нәрсе таптым. Қазір мен бір нәрсе ойластырамын. Зомби, бізге найзағай керек. Ей, сен тез-тез сүйектерін тықылдата аласың ба? Иә. Ал сен барынша есікті қағуың керек. Жарай ма? Жарайды. Ал енді біз күтеміз. Бұл не? Алекс, Алекс, Алекс. Стив, мен сені көріп отырмын. Қайдағы Стив, мен көп жоқпын. Сені көріп тұрмын деймін. Сені қорқыта алмадым ау. Сен елестерге сенесің ба деп айтқым келмеді. Ха, айттым ғой мен саған елестерге сенбеймін деп. Бұл мен емес. Көмектесіңдер. Мен торт пісіріп жатыр едім. Бар кеттік. Достар, егер видео ұнаса, лайк басып, Леон Боспен менің каналыма тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.